Елімізде алда өтетін сайлауға байланысты ресми түрде кандидаттардың үгіт-насихат жұмысы басталды. Саяси науқанға Қазақстан президенттігіне үміткер Қасым Жомарт Тоқаевтың қоғамдық штабтары тас түйін дайын. Нұр Отан партиясының атынан түскелі отырған Қасым Жомарт Кемел ұлының бірге жалпы ұлттық акциясы жұмысын бастап кетті. 13 мамырдан 7 маусымға дейін жалғасатын акция кезінде өз ойыңызды қалдыруға мүмкіндік бар. Яғни бірге деп жазумен тұрған жәшіктерге сайлау алды бағдарламаға қатысты ұсынысыңыз болса, жазып қалдыра аласыз. Осыған байланысты Шымкент қаласы науқанды ашық деп жариялады. Мегаполистің штаб жетекшісі Бахадыр Нарымбетовтың сөзіне сүйенсек, штабқа мүше болып 88 адам тіркелген. Белсенділер мен кандидаттың сенімді өкілдері сайлаушылардың ұсыныстары мен тілектерін жинау үшін арнайы бланкілерді, парақшаларды тарқатып жатыр. Немесе бірге хэштегі бойынша әлеуметтік желіде де қалдыруыңызға мүмкіндік бар. Осы Қазақстандағы басты бас партиялар олар Нұр Отан партиясы. Уәдесінің орындаған барынды партия, билік партиясы. Сондықтан мен өз тарапымнан барлық қала адамдарын осы Тоқаевты қолдауға шақырамын. Ендігі мәселе бүгін үлкен акция басталып жатыр, бірлік дейтін. Бұл акцияда қала тұрғындары келіп өздерінің ойларын жазып, мінекей әркім өзінің ойын жазып, осы Қазақстанның өсіп өркендеуіне өзінің үлесін қосуға мүмкіндігі бар. Сондықтан барлық қала тұрғындары осы акцияға қатысып, өздерінің мүмкіншіліктерін танытады. Бірге деген акцияның негізгі мақсаты бұл алдындары бұндай жағдай болмаған. Бұл бірінші рет президентке кандидат өзінің сайлау алды бағдарламасына халықтан ұсыныс пен пікірлер және толықтырулар енгізуге мүмкіндік беріп отыр. Қазір біз осы артымызда тұрған біздің белсенділер, жас отанның мүшелері және де штаб мүшелері барлық кездесулерде осы халықтың арасында арнайы парақшаларды тарататын болады. Ол жерге әрбір Қазақстанның азаматы өзінің пікірін жазуға болады. Осы бағдарлама бойынша, жалпы мемлекеттің дамуы бойынша, алдағы стратегиялық бағыттарды айқындау бойынша, немесе күнделікті өзін толғандырып жүрген сұрақтарын кандидатқа қоюға мүмкіндік болады.